Жаратушының адам баласына берген баға жетпес, қайтып орны толмас құндылықтарының бірі – уақыт. Пенде баласы үшін бұл дүниеде уақыттан қымбат еш нәрсе жоқ. Өйткені бұл дүние – ол дүниенің азығы. Уақыт жатсаң да, тұрсаң да бір тоқтамайды, өте береді. Және де о дүниеде адам баласынан ең қатты сұралатын дүние осы уақыт. Бұл бағдарламамызды біз уақытты үнемді пайдалану, өтіп жатқан күндеріміздің қадірін түсіну тақырыбына арнамақпыз. Жалпы Алла Тағала Құранда кез келген нәрсемен ант ішпейді. Бірақ Алла Тағала мағынасы, мәні бар нәрсемен ант ішеді. Оның бірі осы уақыт. Мәселен, Алла Тағала Құранда айтады: "Уәл аср" — ғасырға Алла Тағала ант ішіп жатыр. "Уәл фаджр" — бозарып атып келе жатқан таңмен Алла Тағала ант ішеді. "Уәл ләйл", "Уән нәһәр", "Уәш шәмс" — түнмен, күнмен. "Әл яум" деп Алла Тағала аймен, аптамен, уақытпен, сағатпен, әсәа деп те келеді. Секундтармен де Алла Тағала не істейді? Осылай Құран кәрімде ант ішеді. Адамның ғұмыры қысқа, өмірде жақсылықтың дәнін еккен адам тез арада оның дәмді жемісін көреді. Ал қысқа ғұмырында төңірегіне зиян келтірген жан орны толмас өкінішке қалады. Өйткені нені ексең, соны орасың. Аср сүресі дейді, имам Шафи айтады. Аср сүресі түсіп, Құран түспеген күннің өзінде ақылды адам үшін бұл аср сүресі жеткілікті дейді. Осы қасиетті аср сүресінде Алла Тағала: "Астаиз билла вал аср" — заманға сер. "Иннал инсана лафи хуср" — адам баласы зиянда дейді. Ал осы зиянға ұшырамағандар — "Иллаллазина аману" — иман келтірген, "ва амилус салихат" — жақсы істерді істеген, "ва тавасау бил хақ ва тавасау бис сабр" — бір-біріне ақиқатты айтып, бір-біріне ақ жолды айтып және сабырлы болғандар дейді. Уақыт адамға берілген қазына. Алланың берген осы байлығын бостан бос өткізу пендеге үлкен қасірет әкеледі. Бұдан біз адамның өз уақытын бос өткізуінің зардаптары көп екенін байқаймыз. Уақыт дегеніміз ол исламда өте үлкен құндылықтардың біріне жатады. Өйткені уақыт құндылығы, уақытты тиімді пайдалану — ол әрбір мұсылман адамның міндеті болып саналады. Бір адамға Алла субханаху тағала уақытты береді. Біреуге 10 жыл, біреуге 20 жыл, біреуге 30 жыл. Бір адамдар 80-90-ға келіп қайтыс болып жатады, оны естіп жатамыз. Бірақ біреуге берілген уақыт бір адамға берілмейді. Бір адамға ананың құрсағынан түскен кезде ол шетінеп кетеді. Оның уақытының шектеулі екендігін Алла субханаху тағала баян етіп айтып қойған. Уақытты үнемді пайдалану. Адам баласы үшін өмірде уақыттан асқан құнды нәрсе жоқ. Біздер кей жағдайларда өз уақытымыз былай тұрсын, басқалардың уақытымен де санаса бермейміз. Мысалы, шақырылған жерге 2-3 сағат кешігіп келеміз. Бір шаруаны бірер аптада немесе біраз күннің ішінде деп жобалай саламыз. Мұның бәрі біздің өтіп жатқан уақытқа деген немқұрайлығымызды көрсетеді. Ал енді осы Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам уақытты тиімді пайдалануда біздерге әр нәрсенің өз ақысын беруді біздерге бұйырды. Ал пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам құлшылық уақыты келгенде құлшылыққа мән беретін, қоғам ісінде келгенде қоғам ісіне мән беретін, отбасына келгенде отбасына мән беретін, және де тіпті кез келген әр нәрсенің уақытын өте өз орнымен берген еді. Оған бірнеше дәлелдер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жұбайы анамыздан Алла елшісін қандай еді деп сұрағанда, ол намаз уақыты емес кезде үйге келіп, өз аяқ киімін өзі тігіп, үй істеріне көмек беріп, намаз уақыты келгенде намазға шығатын. Түннің бір уағында ұйықтап, түннің бір уағында тұрып, түндері құлшылықпен Аллаға зікір етіп, Аллаға сондай жалынып жалбарынып өткізетіндігін баяндаған. Қазақ ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірісі артық деп текке айтпаған. Кешкісін неғұрлым ерте жатып, ерте ояну қажеттігін айтады. Кешкі сағат 10 мен түнгі 2 аралығындағы әрбір сағат ұйқы 2 сағатқа тең болады екен. Яғни неғұрлым ертерек жатсақ, соғұрлым ұйқымыз қанып, ерте оянамыз. Ал ерте тұрған адам алдыңғы күнгі уақытын үнемдеп, бәріне де үлгереді. Фахруддин Рази деген кісі былай дейді: "Уақытты пайдалану тұрғысынан адам зиянға ұшырайды". Алла Тағаланың Құранда айтып жатқан адам баласы зиянда деп жатыр ғой. Соны айтып жатыр. Адам осы уақытын дұрыс пайдалана алмай, ол осылай зиянға ұшырайды. Бұл зияннан құтыла алмайды. Ал зиянға ұшырау деген сөз
жемісінен айырылу, ал адамның жемісі ол оның өмірі дейді. Тәпсір кітабында. Шындығында біздің өмір бұл өмір. Қазір біз уақытша жалған өмірде Алла Тағаланың берген ғұмырын кешіп жүрміз. Бірақ біз осы Алла Тағала берген үлкен уақыт деген байлық арқылы біз бұны сауапты іспен, жақсылықпен шұғылданып, Алланың разылығына кенеліп, ой дүниеде жәннатқа жолдама алуымыз мүмкін. Яки уақытты дұрыс емес. Қалай болса солай уақытқа немқұрайлы қарап, уақытымызды бос нәрсемен өткізіп, күнәлістермен өткізіп, Алла сақтасын, біз бұл дүниеде, ой дүниеде қатты өкініп қалуымыз мүмкін. Уақытты жоспарлау. Хазіреті Әли, Алла оған разы болсын, өзінің бір сөзінде «Уақыт қылыш, сен оны кеспесең, ол сені кесіп түседі» деген. Осы себепті мұсылман адам бүкіл ғұмырын жоспарлы түрде сүруге тырысады. Өміріңізді ұрлайтын бос уақыт, жүзіңіздің нұрын кетіретін бос күлкіге, мағынасыз мәнсіз әңгімеге кетсе, тіптен өкінішті. Күн шығады, күн батады. Адам баласы бүгінгі жоғалтқан дүниесін, ақшасын, мал мүлкін Алла денсаулық берсе, амандық есендік берсе, ертең жұмыс істеп, сол жоғалтқан мал мүлкін, ақшасын, дүниесін, нәшесін ақша тауып сатып алады. Бірақ кешегі өткен уақытты адам баласы қаншама дүниесін сарып етіп, қаншама мал мүлкін берсе де кешегі өткен уақытты ол қайтарып ала алмайды деген. Кешегі өтіп кеткен уақыт ол өтіп кетті. Кей адамдар айтады, күн шығады, күн батады. Кешегі күн бүгінгі күн, бүгінгі күн ертеңгі күн деп айтады. Бірақ әсте дінде олай емес. Кешегі өтіп кеткен уақыт ол қанша дүниемізді берсек те ол уақыт қайтып келе алмайды. Ең алдымен басым бағыттарды нақты айқындап алғанымыз жөн. Яғни бірінші кезекте атқарылуға тиісті жұмыстар мен кейінге қалдыруға болатын шаруаларды нақтылау қажет. Одан кейінгі кезекте сол негізгі шаруаларды әр сәт сайын бақылауда ұстауға тиіспіз. Бес уақыт намаздың өзі бізге тайм менеджмент, былайша айтқанда уақытты жоспарлайтын Алла Тағаланың берген ұлы нығметі. Мұсылмандар намаздарына қарай уақыттарын жоспарлаған жақсы дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам әрбір таң намаздан бастап кешкі жатқан құфтан намазына дейін ол кісінің бүкіл өмірі жоспарлы түрде өмір сүрген. Соны біздерге үйретеді. Мына парсы ғалымдар айтқан екен, нағыз рахат рахатты тәрк етуден тұрады деп. Уақытты бос өткізу. Кейбір дін ғалымдары адамға жарасатын нәрсе уақыттың қадірін түсініп, оның әр сәтін ұтымды пайдалана білу. Алайда адамдардың өз уақыттарын пайдасыз іске өлтіретіні байқалады. Ондай кісілерді батып бара жатқан кемеде алаңсыз әңгіме дүкен құрып отырған жолаушыларға ұқсатуға болады деген. Қазіргі кезде адам баласының ең қымбат өмірін, ең қымбат уақытын, ең асыл затын ұрлап жатқан күнделікті телехикаялар, таңның атысынан кештің батысына шейін интернет тағы да пайдасыз нәрселермен шұғылдану, және де түннен азанға шейін бос өткізу, бұның барлығы ең үлкен ысыраптар болып есептеледі. Сондықтан дүниеден ақшадан айырылса да оған ренжімей, мынау балаларымыздың, отбасыларымыздың көгілдір экран алдында сағатта уақыттарын жоғалтқандығына, балаларымыздың, қыздарымыздың пайдасыз өміріне де, ақыретіне де пайдасыз бос әңгімелермен, өшектермен өткізіп жатқандығына қынжылып, соған жанымыз ашып, шын дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады демекші, көзімізден жасымыз ағып тұрып, шын ықыласымызбен оларға түсіндіріп, оларды да тыю, оларға да түсіндіру біздерге парыз әрі қарыз болады. Үлкен ілім иесі Хасан Басри: «Уақыт адам баласынан, ей адам баласы, мені қандай амал жасап өткіздің? Мен жақсы істерінің куәсімін, кетсем қайта оралмаймын. Ақыретте пайдалы болып оралуым үшін қалағаныңша ізгі амалдарды жасап қал» дейді депті. Сол сияқты ғұламаларымыз адамның уақытын ол үшке бөліп қарастырған. Біріншісі, ол адамның кешегі өтіп кеткен уақыты. Ол уақытты адам баласы қаншама дүниесін беріп, ақшасын беріп сарып етсе де ол уақыты келмейді.
Кешегі балалық шағымызда қаншама дүниемізді сарп етіп берсек те, ол уақытымызда қайтадан оралмаймыз. Балалық шағымыз, жастық шағымыз қайтадан бізге оралмайды. Сол сияқты бүгінгі келе жатқан уақыт. Ол бүгінгі уақытымызды әрбір мұсылман адам тиімді пайдалануы міндет. Өткені тиімдісіз, тиімсіз пайдаланса, ол уақыты да босқа ысырап, сарып етіп өтіп кетеді. Ал үшінші уақыт ол ертеңгі уақыт. Ол біз үшін келе ме, келмей ме, оны бір Алла субханаһу ва тағала ғана аян, оны Алла тағала ғана біледі. Сол үшін мұсылман адам әрбір өткізіп жатқан уақытын тиімді пайдалана білген жөн. Уақыттың қадірі. Гүлден гүлге қонып жүріп, бір күндік өмірі бітпестей көрінетін көбелектер бар. Адам баласында да соншалықты ұзақ уақыт болып көрінетін өмірі осы гүл қуған көбелектің бір күніндей ғана. Дін ғалымдар айтқандай, адамзат ақша қаражаты таусылса уайымдайды, ал уақыты босқа кетіп, өмірі қысқарып жатса, оған еш өкінбейтіні өкінішті ақ. Алла Тағала берген 24 сағатын біз үлкен бір капитал деп білейік. Мәселен, сізге 24 000 доллар берді, бүгін осын жұмсасаң жұмса, жұмсамасаң мен сенен кешкісін алып қоям десе, біз қалай жұмсар едік? Өліп талып, бәрімізді сап, барлығына жұмсар едік оны. Тиімді орындарына жіберетін. Сол сияқты Алла Тағала бізге 24 сағат уақыт беріп тұр. Сол уақыт арқылы біз Алланы разы етіп, Фирдаус жәннатына біз жолдама алып кіруіміз мүмкін. Ораза ұстап, намаз оқып, адал еңбек жасап, бала шағаны бағып, елге, мемлекетімізге, отанымызға пайдамыз тиіп, үлкен бір жақсылыққа біз себепкер болуымыз мүмкін. Хайрун нас анфаум линнас дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Сендердің ең жақсыларың адамдарға пайдалы болғандарың дейді. Біз уақытымызды тиімді пайдалана отырып, халыққа пайдамыз тиіп жатса, нұр үстіне нұр болады. Шайтан адамды, бұл дүние бір ақ рет беріледі, әлі жассың, нағыз шалқып жүрер кезің, жас күніңде ойна да күл деп азғырады. Алтынның қолда барда қадірі жоқ дегендей, уақытты уысымыздан шығарып алып, кейін өкініп жататын кезіміз көп. Тіпті Алла Тағала бізді не мақсатпен жаратқанын еске алмай, өзімізді бұл дүниеде сұраусыз, еркін жаратылған жандай сезінеміз. Баяғының өткен ғұламалары сондай уақыттың қадірін түсіну үшін қатқан нанды суға батырып, оны шайнауға уақытым жоқ деп, сондай білімге мән берген кісілер болса, кейде бір ғұламаларға келіп, бір әңгімелесейік, бір шерімізді тарқатып, бір отырып, жақсы бір анда-мында былайша айтқанда сөйлесейік дегенде, күнді тоқтатсам, мен сенімен сөйлесем деп, сондай бір жауап қайтарған ғұламалар болған екен. Сондықтан құрметті жамағат, бұл әр уақытымыз ертең біз Алланың алдында жауап береміз. Әр уақытымызға біз Алланың алдында бір-бір есеп береміз. Әрбір сәтімізді тиімді пайдаланып, әрбір сәтімізде Аллаға құлшылығымызды, Алла алдындағы парыз қарызымызды, ел жер алдындағы ағайын алдындағы міндеттерімізді, отбасы алдындағы міндеттерімізді бәрін орнымен уақытында сондай мән беріп өтеуіміз керек екен. Бұл өмірде небір сұлтандар, байбатшалар, небір ғалымдар, әулиелер, пайғамбарлар өмір сүрді. Бірақ бұл кісілердің өмірлеріне қарап тұрсақ, бұл өмірдің жалғаншы, бұл өмірдің өткенші уақыт екенін аңғарсақ болады. Өткені бұл кісілердің барлығы да өтті, кетті, ол дүниесіне кетті. Сол сияқты бізде кетеміз, баршаларымызда кетеміз. Сол сияқты бұл өмірдің өзі уақытша ғана адамға берілген. Адам келеді, ол өмірде өмір сүреді, құлшылығын жасайды да, ол дүниесіне кетеді. Қорыта айтсақ, қамшының сабындай қысқа ғұмырымыздың әрбір минутын Алла Тағалаға құлшылықпенен және ізгі амал жасаумен өткізсек, нұр үстіне нұр. Қолда бар мүмкіндікті бағалап, уақытымызды тиімді өткізуге тырысайық. Ендеше, адамзат баласы бұл фәниде аз уақытпен мәңгілік өмірдің бастауы деп түсінгені жөн.